Өңірде жыл басынан бері 18500 жаңа жұмыс орны құрылған, оның 10000-дайы тұрақты. Ал азаматтар жұмыс іздеу мақсатында жұмыспен қамту орталықтарына белсенді жүгінуде. Жалпы 12 айда мемлекеттік бағдарламалар аясында және басқа да бос жұмыс орындарына жұмысқа орналасу көрсеткіші 13 есе артып отыр. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте айтылды. Толығырақ тілші сюжетінде. Карантиндік режим енгізілуіне байланысты көптеген мекеме мен өндіріс орындары уақытша жабылып, халықтың жұмыс пен табыстан айырылуына әкеп соқты. Дейтұрғанмен мемлекет басшысының халықтың әл-ауқатын жақсарту бойынша берген тапсырмаларына сәйкес, үкімет көптеген жедел іс-шара қабылдап, оның ішінде бірқатары жұмыс пен қамту мәселесіне қатысты жүзеге асырылуда. Мұндай шаралар қатарында жұмыс пен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағытындағы мемлекеттік бағдарламалар да бар. Барлық мемлекеттік бағдарламалардың әлеуетін ескере отырып, бүгінгі таңда біздің облысымыз бойынша 53000 астам адам сол бағдарлама аясында шараларға қамтылып отыр. Соның ішінде еңбек мемлекеттік бағдарламасы бойынша 30000-ға жуық адам жұмыспен қамту жол картасы аясында 8000-ға жуық және де өзге де мемлекеттік бағдарламаларға 15000 астам адам жұмыспен қамту шараларына тартылып отыр. Азаматтардың кәсіпкерлік бастамаларына жәрдемдесу мемлекеттік бағдарламалардың барынша тиімді тетігі саналады. Өйткені несие алған жұмыссыз адам жеке кәсіп ашумен қатар қосымша жұмыс орындарын құрады. Осы бағытта биыл 1113 адамға жалпы сомасы 4,4 миллиард теңге шағын несие берілді. Оның ішінде 198-і жас кәсіпкер, 60 адам аз қамтылған азаматтар санатынан. Бұл жылдық жоспардың 106,7% құрайды. Сонымен қатар 2020 жылы бағдарлама қатысушыларға мемлекеттік грант беруге жергілікті және республикалық бюджеттен 1 миллиардтан астам қаражат көзделген. Есепті кезеңге осы қаражат толықтай игеріліп, жоспар бойынша 2000 астам адам мемлекеттік қайтарымсыз негіздегі мемлекеттік грант алып отыр. Мемлекеттік грант алушылардың 700-ден астамы бұл аз қамтылған және көп балалы отбасылардың мүшелері болып табылады. Қазіргі таңда азаматтарды жұмыспен қамтуда электронды еңбек биржасы порталы белсенді қолданылуда. Жұмыс іздеушілер мен жұмыс берушілердің басын біріктірген ақпараттық порталда бүгінде облыс бойынша 12000 жұмыс беруші және 12000 жұмыс іздеуші тіркелген. Жалпы электронды биржа арқылы биыл 2,8000 адам жұмысқа орналасты. Аяужан Кереева, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.